Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев Мәскеуде Ресейдің жоғарғы оқу орындарында оқитын қазақстандық студенттермен кездесті. Талантты, білімді жастар елімізді жаңғыртудың драйвері және әділетті Қазақстан құрудағы маңызды күштердің бірі болуы тиіс екенін атап өтті. Сондай қаңтар оқиғасы жастар саясатындағы олқылықтарды айқын көрсетті, деді Мәулен Әшімбаев. Мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған ауқымды реформалардың іске асырылу барысына да тоқталды. Очень важно, что саяси жүйедегі мемлекеттік басқару саласына жастар көптеп келіп жатыр. Бұл туралы президент Қасым-Жомарт Тоқаев үнемі айтып отырады. Қазір өздеріңіз білесіздер, жас министрлер, жас депутаттар көп. Менің ойымша сіздердің де араларыңызда болашақ үкімет мүшелері мен халық қалаулылары отыр. Сенат жанындағы заң жобаларын сараптауға және парламент функцияларын іске асыруға, жас сарапшыларды тартуға арналған қоғамдық жобалар қолға алынған. Сіздерді осы жобаларға қатысуға шақырамыз.